Абайша айтсақ, өлеңге әркімнің ақ бар таласы. Алайда ақын болу бір басқа. Қағазға түскен жырларың оқырманның жүрегінде жатталып, ғасыр мен ғасыр арасын жалғастырып, сезім қылын шертіп, есіміңді үнемі еске салып тұрса, нағыз шайыр атанғаның. Ал мұндай бақ екінің біріне бұйыра бермейді. Арма қадірлі көрермен. Құс тұмсығындай қысқа ғұмырда поэзия пырақ атанған сағыныштың ақыны Төлеген Айбергеновтен қалған жәдігерлерді түгендейміз. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдары қазақ поэзиясының жаңа дәуірі басталған кезең. Бір-біріне ұқсамайтын қолтаңбасымен сөз өнеріне ерекше серпін әкелген Мұқағали Мақатаев, Жұмекен Нәжімеденов, Қадыр Мырзалиев, Тұманбай Молдағалиев, Сағи Жиенбаев, Фариза Оңғарсыновалар еді. Әрине бұл буынның ішінде Төлеген Айбергенов те бар. Мұхтар Шахановтың естелігінен. Төлеген поэзиясы өз бойына лаулаған жігер мен алғыр сезімді, сәулелі парасат пен зымыран ойларды қатар сіңірген толыққанды поэзия. Сондықтан оны таңдайына әсемдіктің тұзы татый білетін адамның тебіренбей, толқымай оқуға мүмкін емес. Нұрсұлтан қаласындағы Төлеген Айбергенов атындағы нөмірі 16-шы мектепке келдік. Бұл білім ордасының әр бұрышы ақын әлеміне жетелейді. Ал өмірі мен шығармашылығына қатысты құнды жәдігерлер мектеп музейінде сақталған. Ендеше бірге танысайық. Біз қазір Төлеген Айбергеновтің мемориалдық музейінде тұрмыз. Осы музейге кірген кісі Төлеген Айбергеновтің мұнда өмір тарихымен таныс болады. Ол кісі негізі ақтөбелік, 1937 жылы 8 наурызда Қарақалпақстан өңірінде өмірге келген, міне Ташкентте білім алған, Низами атындағы институтты бітірген, мұнда дипломының көшірмесі бар. Төлеген Айбергеновтың отбасынан естелік суреттер, Төлеген Айбергеновтың достары, Алматыдағы өмірі, ақынның жазушылық, ақындық, нағыз өмірінің бір ең бір керемет кезеңі осы Алматы қаласында өткен. Шымкентте, міне Ташкент, Ақтөбе өмірі осындай Қазақстанның өңірлерімен тікелей байланыста. Мұнда енді мына жерде Төлеген Айбергеновтың 80 жылдығына арнап өткізілген іс-шарада біз осындай естелік төсбелгілерді дайындағанбыз, келген қонақтарға, озат оқушыларға, үлгілі ұстаздарға бергенбіз. Мынау осы 2018 жылы Төлеген Айбергеновтың музейі қалалық мектеп музейлерінің байқауына қатысты. Сол музейде біз осы гран-приді жеңіп алдық. Міне. Төлеген Айбергеновтың отбасылық архивінен алынған ағаш ыдыстар жиынтығы. Сыртына түрлі түсті бояумен ою өрнектер салынған. Орналасқан жері Нұрсұлтан қаласы Төлеген Айбергенов атындағы нөмірі 16-шы мектеп. 16-шы орта мектеп 1979 жылы ашылған. Бірінші аты «Тын егеру 25 жылдығы» деп ат берген мектепке. 2001 жылы Астана әкімшілігінің шешімі бойынша осы мектепке көрнекті қазақ ақыны Төлеген Айбергеновтың аты берілген. Сол мезеттен бастап мектеп әкімшілігі, сол кездегі мектеп директоры Жүсіпова Сәуле Назарына, бүкіл мектеп ұжымы ақын туралы мәлімет жинап, білім басқармасының қолдауымен жұмыс тобы құрылып, 2007 жылы осы мектепте мектеп мұражайы, Айбергенов атындағы мұражай ашылды. Бұл ақын туралы құнды жәдігерлер мен деректердің көзін қарашығындай сақтап отырған еліміздегі жалғыз музей. Оны ашу мақсатында арнайы құрылған комиссия қаламгердің кіндік қаны тамған жерге барып, өскен ортасы білім алған оқу орнымен танысады. Көз көргендермен сырласып, Төлеген Айбергеновтың табаны тиген жерлерді таспалап, құнды естеліктер жинап қайтады.
соның негізінде музей ісі жолға қойылады. В 2007 году по поручению акимата города Нур-Султан и управления... 2007 жылы Нур-Султан қаласы әкімдігі және білім беру басқармасының тапсырмасымен құрылған арнайы жұмыс тобының құрамында болдым. Осы мектептегі музейді ашу үшін жәдігерлерді жинау мақсатында сапарға шықтық. Сапар Ақтөбе қаласынан басталды. Содан кейін ақын дүниеге келген Қарақалпақстанның Қоңырат қаласына аттандық. Қаламгердің жүріп өткен жолын таспаға түсіріп, деректі фильм дайындадық. Одан кейін Қарақалпақстаннан Ташкентке жолға шықтық. Себебі 5 жыл оқыған Низами университетінен де дерек жинағанымыз дұрыс деп шештік. Ол жерде білім алған аудиториясына дейін кіріп көрдік. Үшінші қатарда отырыпты. Ақынға шабыт беріп, талай туындылары дүниеге келген саябақ терезеден көрініп тұрады екен. Төлеген Айбергеновпен бірге оқыған группаластарынан, сабақ берген ұстаздарынан да сұхбат алдық. Сонымен қатар шығармашылығында ерекше орын алатын Алматы қаласына, ұстаз ретінде қызмет еткен Сарыағаш қаласына да соғуды жөн көрдік. 38-ші және 1-ші мектептер ақын қызмет еткен білім ошақтары. Өздеріңіз білетіндей, Әуезов атындағы 1-ші мектепте директор болған. Школа номер 1, имени Әуезова, он был директором этой школы. Менің қолымда әлі де жаңағы бірталай құжат бар, жаңағы сол кездегі газеттер. Дие мыналардың бәрін сол зерттеп отырып жаңағы жасаған мұражайымыз. Менің енді бұл материалдарды жаңағы құжаттарды іздеген кезімізде таңғалдырғаны ең бірінші Әбсәттар Қажының жаңағы осы Төлеген Айбергеновтың атында ол кезде сыйлық болыпты. Сол ғалымдар, ақындар, ана Отарбаев бар әнекей. Ал енді сол кісілер Төлеген Айбергеновтың жаңағы төсбелгісімен, құжатымен сондай-сондай сыйлыққа ие болды деген құжат берілетін болды. Сол Әбсәттар Қажымызды біз жаңағы дін маман ретінде білетін болсақ, жаңағы ол кісіні сол кезде жас ғалым, арабист, сол жақ бетінен бағалап, ол кісіге Төлеген Айбергеновтың жаңағы сыйлығы берілген. Бұл кісі жаңағы ең бірінші Төлеген Айбергеновтың сыйлық берілген адамдарының қатарында болған. Бұл сапардан елге жеткен құнды жәдігердің бірі Төлеген Айбергеновтың қолжазбасы мен ақынның өз өлеңін оқыған таспасы. Қолжазбалардың мектеп музейінде көшірмелері ғана сақталған. Ал үн таспаны Қазақ радиосының алтын қорынан тыңдауға болады. Мен ұлым, сендерің бұш тамаш елім. Төртеуміз бірекенің баласы едік. Төрт тағдыр қайғысы мен қуанышын өстік біз бір анаудан таласен. Есептер жетті күндер сұрақтарып, қалдым мен қоштасарда бірақтанып. Таралып шарпаққа жолдар шықты, сендердің бандарын сияқтанып. Кеттіңдер біздің үйден ұзатылып, қатыгез қимастықты қызатып. Сан түндер сағынышым көзілдірмей, жүгіріп сартқа шықтым жұзатып. Дедекем, қиым болды ау қағымай, жан бүкіл жадыратшы қабағындай. Мен үйде жалғыз қалдым. Мергендердің қосына тастап кеткен қауымдай. Туғасын талмай шу қанаттасын, білем мен ол күндердің санаттасын. Көмбеуге шалғыздыққа амалым жоқ, ол бастан шалғызғылып жаратқасын. Бар болған кездеріңе сүйінемін, жоқ болған күндеріңе күйінемін. Мен жалғы Ғабит Мүсіреповтің естелігіне. Маған жастардың ішінен марқұм Төлеген Айбергеновтің менмендігі жоқ қарапайым ғана адамдық мінезі қатты ұнаушы еді. Бір күні ойда жоқта екеуміз жолға қалдық. Алдында біраз өлеңдерін оқыған едім, солардың өзіме ұнағанын айттым.
мақтауымды ол жай сыпайылық үшін ғана қабылдағанын байқап тұрдым. Сөзімді аяқтаған кезімде, ой ғабе, жаңа сіз айтқан жақсылықты да, жаңалықты да, мен өзіміздің халық ақындарынан алып жүрмін ғой. Сіз Ақан серінің мына бірақ өлеңіне еліктеуден туған өлеңімді де байқамадыңыз-ау деді күліп. Ақынның әр жылдардағы атаулы мерейтойларында жасалынған іс-шаралардың жинақтары. Мұнда 65 жылдығында, 70 жылдығында, 75 жылдығына жасалынған дүниелер, алдында 80 жылдығына медаль, 85 жылдығына енді бастап жатырмыз, жаңа айтып өттім. Мұндай медальдар, төсбелгілер тұр. Биылғы жылға осындай мінекей QR-код арқылы осында Төлеген Айбергеновтің өлеңдерін оқуға болады осы арқылы. Енді мұнда ақынның кітаптары жинақталған. Сонымен бірге осы музейге көп деген қонақтар келеді, қаншама ақын жазушылар келеді, ол кісілердің де музейге сыйға тартқан кітаптары тұр мына жерде. Оқырмандар оқиды, оқушылар оқиды, кітапханада да қаншама кітаптар бар. Төлеген Айбергенов өз өлеңдерін былай қойғанда, қазақ ақын жырауларының туындыларын жатқа білген. Өзіне дейінгілерден 10 мың жол өлеңді жатқа білмеген ақын, ақын емес деп отыратын. Сонымен қатар жаттаған туындысын ең соңғы жолынан басына қарай кері айтатын да бар еді. Қырынуға арналған құрал, материалы темір, түсі сұр. Орналасқан жері Нұр Сұлтан қаласы Төлеген Айбергенов атындағы нөмір 16 мектеп. Естеліктерін оқысаңыз, Рүнис апайдың телевидениеде де көрсетті. Өзі Төлеген Айбергенов жаңағы Жұқалтай кісі болған ғой. Соны жаңағы оқып жүргенде Рүниса жеңгеміздің әкесі бөлініске түседі. Ташкентке жатқызады. Соны жаңағы таңертең ерте бөлініске апарады екен. Қараңғы дейді. Ташкенттің шет жағында болған. Қорқынышты дейді. Сонда дейді, содан сол қорқынышының ештеңесінен қорықпай, мен барам, мен сені ылғи жаңаға апарып, қайтып алып келем деп, сонда ерлік көрсетті дейді. Ешқандай жігіттер әлгі денелі, нелері, бұл енді Жұқалтай ғана болған жігіт, бірақ енді сол махаббаттың арқасы шығар, сол сонда ерлігінен барып, содан бағалай бастадым дейді. Бірінші жеңгем. Сол енді оқудың бірінші курсынан бастап, соңғы курсына дейін екеуі бір тақтада отырған. Жары Рүниса Айбергенованың естелігінен. Төлегеннің қарт шешесінен басқа үш әпкесі болды. Әкесі ертерек қайтыс болып, өмірі шырғаламен өтіпті. Ол 8-ші сыныпты бітіргеннен кейін Қоңыраттағы балалар үйіне барады. Қарайласатын адамы жоқтың қалайша айы оңынан тусын. Талап пен қайсарлықтың арқасында күн кешкен ау деп ойға қаласың. 14 жасында әкеден айырылған Төлеген анасы Жібектің тәлімін алады. 1959 жылы Ташкенттегі Низами атындағы педагогикалық институттың филология және тарих факультетін тәмамдайды. Еңбек жолын ұстаздық етуден бастайды. 1962 жылы атамекеніне оралған уақытта қазіргі Түркістан облысы Сарыағаш ауданындағы кешкі жұмысшы жастар мектебінде 3 жылдай уақыт директор болады. Бірақ ақын көңілі шығармашылықтың ордасы Алматыны аңсады. Ол кез қазақ әдебиетінің алуан өкілі әр өңірден Алатаудың баурайына жиналып жатқан еді. Елге келгеннен кейін 1963 жылы Арман Сапаратты тұңғыш жинағы жарық көреді. 1965 жылы Өмірге саяхат кітабы да оқырман қауымға жол тартты. Осылайша 30-ға да толмаған ақын жалынды жырларымен әдеби ортаны мойындатып үлгерді. Алайда аңсап келген Алматысы бірден жылы құшағын жая қоймады. 2 жылдай жұмыссыз жүреді. Шеттей балашағының қамы маза берсін бе? Осы жылдар ақын жүрегіне жүк салғаны анық. Тек 1967 жылдың шілде айында ғана жазушылар одағына орналасады. Мен сағаттардың шықылдағанынан қатты қорқамын.
кейде олмаған, түк бітірмей тұрғанда тезірек жүрер жолыңды жүріп өтіп, осы бір немеден жылдамырақ құтылайыншы деп тұрғандай болады. Уақыттан озу, оған алдан қарау, адамның ұлылығының көәсі. Төлеген Айбергенов, бұл ойларды мына сағаттың үнін тыңдап отырып, қағазға түсірген шығар. Себебі құнды жәдігер ақын өмірінің әр минутына куә. Төлеген Айбергеновтың үстел сағаты. Материалы ағаш, металл, түсі қоңыр, салмағы 2 келі, 100 грамм. Өлшемі, ені 45 сантиметр, ұзындығы 21 сантиметр. Орналасқан жері Нұрсұлтан қаласы Төлеген Айбергенов атындағы нөмір 16 мектеп. Уақыт деген кер ақпайтын бұл өзі. Бұрқ сарқ етіп, таудан құйған тас бұлақ. Қызық ақтым, қатал ақтым мінезі, асықпасаң бары жатыр басқылап. Әкелердің әр тайдырып жүзінен, аға болып өтіп жатыр арынды, іні болып қуалайды зіңнен, сенен тіпті әлде қайда дарында. Қарап тұрсаң, сен шыққан тау олардан әлде қайда, әлде қайда аласа. Өтіп жатыр қыз боп жаны толарман, сүйгеніңнен әлде қайда тамаша. Төлеген Айбергенов. Бұл жерін Төлеген Айбергеновтың поэзиясының ерекшелігіне көп тоқталып мән беруге болады. Ол бір тақырыппен айтып жетсе алмаймын, өйткені ол жан жақты. Елін сүю. Біздің қазір әлі күнге дейін армандап жүргеніміз тілін сүю. Сол Төлеген Айбергеновтың жырларынан осы сол уақыттың өзінде біздің ұлтымыздың салт дәстүріне ол кісі өте көп мән береді. Сол тақырыпта көп қозғайды. Сағыныштығы дейді, махаббаттың да ақыны деп айтады ол кісінің жырларын қай жағынан алсаңыз да ол терең ұғымда жатыр. Сондықтан біздің жастарымызға әлі берері көп. Төлеген Айбергеновті әлде болса зерттеп оған енді салтанат қарындасымыз үлкен журнал ашылып, сол жаңа бұрынғы жарық көрмеген өлеңдерін шығарып, енді мінекей Төлеген Айбергенов ағамыздың 85 жылы келе жатыр, 80 жылдығында осында жақсы атап өтіп, Төлеген Айбергеновтің төс белгісін біраз кісілерге берді. Жары Ирниса Айбергенованың естелігінен. Төлеген өз өлеңіне қатал редактордың сыншыл көзімен қарайтын. Тасқа басылмай тұрып, өзінікі екенін. Ал тасқа басылғаннан кейін ол өлең халықтың мұрасына айналып кететінін жақсы білді. Сондықтан қайсыбір шығармалары солғындау жазылды ма, оны дереу жоятын, сақтамайтын. Әлдеқандай себептермен жарияланып кетсе, ақындыққа нұқсан келеді деген түсінік болды. Меніңше, нағыз ақындар ғана ішінен шыққан туындыларға осылай жанашырлықпен қарайтын шығар. Төлеген Айбергеновтің әнге деген ықыласы ерекше еді. Бірінші курста оқып жүргенде арнайы домбыра да жасатып алыпты. Халық әндерін тамылжыта шырқайтын дейді көз көргендер. Ал оның сөзіне жазылған әндер қазақ музыка өнеріндегі құнды жәдігер деуге болады. Себебі сөзі мен сазы үйлесім тапқан туындылар әншілердің репертуарынан түскен емес. Ақсамалдар, аңқыған ақ жаңбырлар, толқыған тоқ жаңғырлар. Өзіңсің жаным, жаңғыртқан әнім, Каспийдің толқын таулары. Сен бізің көңілдір махаббатым, ал қызыл алаулы таңдарым. Кезінде мектепте жұмыс істеп жүргенде Аққайыңдар деген өлең жазыпты. Сосын соған дейді жаңағы ән жазғым келді дейді. Аңылдап жүріп, әлгі балдармен әлгі сельхозработыға барып, сойып жүргенде бір жеті ме 10 күн сонымен машақаттаныпты. Бірақ қолынан келмегесін жаңағы әуін шығаруға сосын қойдым дейді. Сосын жаңағы композиторларға өтінішім осындай әндердіге неге ән жазбайсыңдар деп. Ал маған бір жаңағы Құдайдың бергені сол Аққайыңдар деген өлеңінен мен ән жаздым.
Төлеген Айбергенов қазақ вальсының королі Шәмші Қалдаяқовпен етене жақын араласты. Тіпті дүкеннен өзіне киім сатып алса, міндетті түрде біреуін Шәкеме деп артығылады екен. Мұхтар Шахановтың естелігінен. Төлеген Айбергенов, Шәмші Қалдаяқов үшеуміз ерекше достық қарым-қатынаста болдық. Анам марқұм 13 құрсақ көтерген. Соның ішінде менен басқасы түгел о дүниелік болып кеткен. Неше балаңыз бар деп сұраған адамдарға, менің 3 балам бар. Үлкені Шәмші Қалдаяқов, ортаншысы Төлеген Айбергенов, кішісі мына Мұхтар дейтін. Шәмші де Төлеген де анамда ерекше қадірлейтін. Қасық, материалы ағаш, түсі қоңыр, техникасы ою жону, ұзындығы 28 сантиметр. Орналасқан жері Нұрсұлтан қаласы Төлеген Айбергенов атындағы нөмір 16 мектеп. Түптігел төрт қобыламды түстік етіп туған жер, мен сен салған құстыл етіп, дүние ай қандай жақсы табаныңа тұрғаны өз топырағыңнан ыстық өтіп. Төлеген Айбергенов небәрі 25 жасында туған топырақтың ата мекеннің қасиетін сезініпті. Алайда аңсап келген алашына еркелеп 5 ақ жыл ғұмыр кешті. Сол 5 жылда өлеңнен құламайтын мұнара тұрғызып кетті. Төлеген Айбергенов жырлары оқырман жүрегімен үндескен көркем шежіресіп етті. Мөлдір сезім, терең ой, нәзік иірімдерімен құнды. 30 жыл ғұмырында том-том кітап жазбаса да, әр буынның көңіл пернесін шертер жырлар қалдырды. Ал әке ретінде де ұрпағының жадында жарқын бейнесімен сақталды. Бір тағы бір не айтатыны, бірде бір жолға шығып бара жатып, жеңгей үйдің ішінде бір жұмыс істеп жатыр. Кетіп бара жатып, балаға шығып, автобусқа кетіп бара жатып, қайтып келеді. Сонда қайтып келгенде жеңгемізге айтатыны, ұлы болды ғой енді, 3 қыз, 1 ұл. Сонда жеңгемізге айтады дейді, айтыпты, сен ана ұлыңды ұрғың келсе ұра бер. Бірақ менің қыздарыма қолым тигізуші болма деп. Жолға шығып бара жатып, қайтып келіп, жеңгемізге айтқан сөзі. Қандай жаңағы қыздарын мәпіле өсірген кісі болған. Қызы Салтанат Айбергенованың естелігінен. Сен менің мектепке барғанымды асыға күттің. Мен Салтанатты мектепке өзім ертіп барамын. Бірге сабағында отырамын. Өңке лақтардың ішінде өгіз сияқты боламын ғой деп анама күлуші едің. Бірақ ол арманың да орындалған жоқ. Мен мектепке барардан 3 күн бұрын о дүниелік болып кете бардың. Анам да мен ертіп бара алмады. Өйткені ол кезде дәурендер тіп Қарақалпақстанға сені жерлеуге кеткен болатын. Содан мен бірінші класқа қолымда гүлім де жоқ. Жасы менен үлкендеу 5-ші класта оқитын көрші қызға ілесіп бардым. Ақын боп өмір кешу оңай деймісің қарағым, аузында болу бұл өзі сыздаған барлық шараны. Осы екі ақ жолмен ол қаламның қасиетін, жыр жазудың жауапкершілігін, ақынның өзгеше жүрек лүпілін суреттеп берді. Тіпті ақын болу қаншалықты қиын деген сауалға көбі Төлегенше үн қатады. Айбергеновтен асып айта алмай жатады. Әлі талай буын дәл осы тармақтарға жүгінері де анық. Мәңгілік ешкім жоқ, бәрінің дәурені өтеді, ал бір жәдігер бір ғұмырды баян етеді.